Алматыда қару-жарақ дүкенін тонауға қатысқан адам ұсталды. Полицияның мәліметінше қолға түскен күдікті Жамбыл облысының 33 жастағы тұрғыны. Ұсталған азамат бұрында тонауға қатысқан үшін сотталған. Ол 5-ші қаңтарда дүкен тонау кезінде бейне камераға түсіп қалған көлікті жүргізген. Оның үйінен екі тегі соңғылы және ойық мылтық тәркіленді. Қазіргі уақытта күдіктінің жаппай тәртіпсіздіктер мен қарулы шабуылдарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Естеріңізге сала кетейін, мегаполистегі бүлік кезінде 7 қару-жарақ дүкеніне шабуыл жасалған болатын. Бұзақылар 1347 қаруды оқ дәрілермен бірге қолды еткен. Без битан салам машин тоқтат, секіріп мәтіп машин айда-айда бұратын бар неге жол көрсетем бізді сөйлік апарш деп не болды. Ағасы қару жарақ магазине келіпіз. Мен машине трос байлап, не тап берін мен жүр. Естерден бәрін сыныр болып, мұлтық алып, битан салам өзі салонға екі автомат салды, багажинға екі мұлтық салды. Сосын мен арбай үйге қайтып.